Арма телекөрермен, эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Тоқтар ғалым. Бүгінгі хабарымыздың басты тағырыптар жайында. Щучинск-Көкшетау Петропавл транзиттік дәліз жолында жаңа көрме көпір бой көтереді. Қазавтожол ұлттық компаниясы облыс орталығын айналып өтетін жолдың құрылысын биыл бастамақша. Облыс әкімі су тасқынының алдын алу үшін және салдарын азайту мақсатында жауапты мекеме қызметкерлері мен аудан әкімдерінің қатысуымен жиналыс өткізді. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің қос профессоры Зарқын Тайшыбай мен Ақмарал Ибраева Қазақстанның құрметті профессоры атанды. Бүгін Қасым Жомарт Тоқаев пен Қырғыз президенті Садыр Жапаров Астана халықаралық қаржы орталығын аралап, оның жұмысымен танысты. Екі ел президенттеріне орталықтың бірқатар әзірлемелері, атап айтқанда E-Justice электронды сот төрелігінің жүйесі мен Табус мобильді қосымшасы таныстырылды. Іс-шара соңында Астана халықаралық қаржы орталығының басқарушысы Қайрат Келімбетов келешекте аталған орталықтың филиалын Бішкекте ал Қырғызстанның инвестиция тарту жөніндегі агенттігінің өкілдігін қаржы орталығында ашу досында. Президент ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаевты қабылдады. Бас банкир дүниежүзілік экономиканың қалпына келу перспективалары мен әлемдегі азық-түлік бағасының инфляцияға әсері туралы баяндады. Сондай-ақ мемлекет басшысының зейнетақы жинақтары мерзімінен бұрын пайдалану тетігін іске асыру жөніндегі тапсырмасының орындалу барысы туралы айтты. Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық банк төрағасына азық-түлік тауарлары бағасының тұрақтылығын қамтамасыз ету үшін ауыл шаруашылығын қолдау шараларын цифрландыру процесін жеңілдетуді тапсырды. Шағын және орта бизнестің жартысына жуығын әйелдер ширатып отыр. Олардың қоғамдағы рөлі де орасан. Бүгін елордада әйелдердің экономикалық мүмкіндіктерін арттыру шаралары мен құралдары атты шара өтті. Мереке қарсаңында өткен бұл шараға мемлекет басшысы арнайы бейне үндеу жолдады. Әйелдер үйдіңде түздіңде шаруасын қатар алып жүр. Қоғамдық саяси өмірге белсене қатысып, мемлекеттік басқару ісіне де араласады. Осы ескеріліп, саяси партиялардың сайлау тізімінде әйелдер квотасы артты. Бірақ қайнаған тірлік арасында отбасылық құндылықтарды нығайту ұмыт қалмауы керек. Бүгінде еліміздің қыз келіншектері түрлі салада қызмет етіп, табысқа жетуде. Бұл сіздерге тән еңбекқорлық пен іскерліктің айқын көрінісі. Әйелдердің қоғамдағы рөлін кеңейте түсу мемлекетіміздің алдында тұрған негізгі міндеттің бірі. Осыған орай нақты шаралар қолға алынды. Қазір басшылық қызметтегі әйелдердің қатары көбейіп келеді. Іскер аруларымыздың арқасында 1 миллионнан астам азаматымыз тұрақты жұмыспен қамтылып отыр. Елде 1,5 миллионнан астам шағын кәсіп субъектісі бар. Олардың 43% қыз-келіншектер басқарып отыр. Тәуекелге бел буып, тер төгіп жүргендердің көш басына қазір ауылдағылар шыға бастады. Нәтижесінде елді мекендерде жеңіл өнеркәсіп өркен жайып келеді. Екі әйелдің бірі тігінмен айналысады. Маңғыстауда. Манағы 4 әйелдің біреуі қолөнер шеберімен айналысады. Сондықтан біз соны дамытыватырмыз. Ауыл әйелдердің ішінде осы екі сала. Енді елдің барлық өңірінде әйелдер кәсіпкерлігін дамыту бағытында арнайы орталықтар ашылады. Бүгін осы мақсатта 3 жақты меморандумға қол қойылды. Әр өңірде 17 ресурстық орталықтар ашылуға тиісті. Бір емес бірнеше бағытта жүреді бұл жұмыс. Ең басты бағытының бірі осы биылға қойған өзіміздің алдымыздағы мақсатымыз ол әйелдер арасындағы кооперацияны нығайту. Бұдан бөлек жақында әйелдерге ипотекалық несие беру бағдарламасы іске қосылады. Бұл мақсатта Азия Даму банкінен 38 миллиард теңге қаражат тартылды. Агроөнеркәсіптік кешенді дамыту, оның ішінде ішкі нарықты отанды азық-түлікпен қамту үкіметтің стратегиялық міндеті. Премьер-министр Асқар Мамин үкімет мүшелерінің алдында осындай мәселе қойып отыр. Оның ойынша Қазақстанның агродержаваға айналуына толық мүмкіндігі бар. Бұл ойды Біріккен ұлттар ұйымының өзі қолдап, еліміздің әлеуметтік азық-түлік хабының бірі болатын қауқары бар деп мойындап отыр. Қазақстанда 2020 жылы ауыл шаруашылығы өнімінің көлемі 5,6% артып, 6,3 триллион теңгеге жетті. Бұл Евразиялық экономикалық одақ елдері арасындағы ең ірі көрсеткіш. Нұр Отан партиясының бағдарламасы бойынша алдымызда ауыл шаруашылығы тауарларын өндіру мен өңдеу бойынша ірі экожүйелерді құру, субсидия беру жүйесін реформалау, ауылдағы кооперацияны ынталандыру, сондай-ақ ветеринариялық және фитосанитариялық қызметтерді және аграрлық ғылымды әрі қарай дамыту міндеттері тұр.
Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамның облыстық филиалына жаңа басшы тағайындалды. Қуаныш Ескендеревті облыстық әкімдікте өткен отырыста өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов таныстырды. Ұлттық компания облыстағы республикалық автожолдардың күтіміне жауапты. 2020 жылдың қараша айынан бастап, 2021 жылдың соңына дейін маңызды жолдарды күтуге 1 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінген. Қуаныш Рахымжанұлы 1985 жылы Солтүстік Қазақстан облысы Уәлихан ауданының Кешкенекөл селосында дүниеге келген. Қаныш Сатпаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық зерттеу университетінің Тау-кен инженері мамандығы бойынша тәмамдаған. 2015 жылдан осы күнге дейін Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының Алматы облысы бойынша филиалының директоры орынбасары болып қызмет етті. Құтты болсын, жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Облыста көктемгі су тасқынның қаупы жоғары. Айдың екінші жартысында күн күрт жылынып, қар тез ериді. Оған қоса қарлы жауын шашын жағдайда күрделендіреді. Облыс әкімі су тасқынның алдын алу үшін және салдарын азайту мақсатында жауапты мекеме қызметкерлері мен аудан әкімдерінің қатысуымен жиналыс өткізді. Қазір облыс бойынша қардың қалындығы 36 сантиметрге дейін қалындықты құрайды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 24 сантиметрге көп. Наурызда ауа райы күрт жылынса, су тасқыны болатыны сөзсіз. Сергеев су қоймасы болса, нормадан 60%-ке дейін артығымен толады деп күтілуде. Бұл жайында облыс әкімімен өткен жиында Қазгидромет филиалының директоры Қымбат Мерғалимова баяндап берді. На 1 марта текущего года наполняемость Сергеевского водохранилища составляет 88%. Сергеев су қоймасы қазір 88%-ке толы. Су тасқынының деңгейі Есіл өзенінің ағысын мұздан тазартумен тікелей байланысты. Қазір мұздың қалындығы 39 сантиметрден 90 сантиметрге дейін жетеді. Бұл өткен жылдың нормасынан әлдеқайда көп. Наурызда ауа температурасы шамамен 1-2 градус нормадан жоғары болады. Екінші онкүндікте ауа райы 3 градусқа, үшінші онкүндікте +8, +13 градусты көрсетеді. Қыс бойы облыстың елді мекендерінен 780 мыңнан астам текше метр қар шығарылды. Бұл жұмыс облыс орталығында ғана тиісті деңгейде ұйымдастырылды. Қыс басталғалы Петропавлдан 738 текше метр қар шығарылды. Аудандар болса қалын қардың астында. Ең нашар көрсеткіш Айыртау, Шалақын, Ғабит Мүсірепов, Есіл, Мағжан Жұмабаев, Жамбыл, Тимирязев, Ақжар мен Уәлиханов аудандарында. Работы по вывозу снега проводятся исключительно в районных центрах. Қар шығару жұмыстары негізінен тек аудан орталықтарында ғана ұйымдастырылады. Ауылдық округтарға көңіл мүлдем бөлінбейді. Төтенше жағдай қызметі су тасқынының қаупі жоғары 6000 тұрғыны бар 79 елді мекенді белгіледі. Облыста су тасқынымен күреске 400-ден астам адам мен 155 техника дайын. Былтыр еріген қар суының салдарын жою үшін қажетті техника өзге өңірлерден жеткізілді. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов бұл тәжірибені биыл да қолданып, ертерек қолға алуды тапсырды. У нас есть опасные зоны, это вот Валихановский район. Су басу қаупы аса жоғары учаскелер бар. Мысалы, Уәлиханов ауданының кейбір елді мекендері. Мұнда арнайы техника алдын ала дайын тұруы қажет. Егер ол жақта жағдай қалыпты болса, басқа учаскеге ауыстырамыз. Техника толығымен жетуі тиіс. Жетпесе тапсырыс беріңдер. Тіпті астанадан да сұратып әкелуге болады. Петропавлда 240 үйге ерген қар суы кіруі мүмкін. Законченная работа по устройству валования поселки Заречный. Заречный кентіне су кірмес үшін ұзындығы 1200 метр, биіктігі 2,5 метрді құрайтын жалдар салдық. Өткен жылдары су басқан үйлерге осы жолы су кірмеуі тиіс. Жол бойындағы арықтардың электронды картасын жасадық. Суы көп жиналатын жерлерін белгілеп назарға алдық. Облыс әкімі аудан әкімдерімен селекторлық байланысқа шығып, қолға алынған іс-шаралар жайында білді. Су тасқынының зардабын азайту үшін елді мекендерден қар шығарып, аудан тұрғындарымен түсіндіру жұмыстарын жүргізудің маңыздылығына тоқталды. Сергеев су қоймасына ерекше назар бөлу қажет. Бүгінгі күні су қоймалары 88%-ке толды, көлемі 693 мм текше тонна болып отыр. Жарлардағы ықпал қоры өткен аймен салыстырғанда 40%-ке өскенді көріп отырмыз. Осының бәрі бақылауда және жағдайдың ұшығына жол бермеу үшін тиісті шараларды қабылдайтын боламыз. Облыс су тасқынынан соңғы бірнеше жыл қатарынан зардап шегіп келеді. Өңір басшысы тиісті органдарға өткен жылдардың жағдайын болдырмай, тұрғындардың денсаулығы мен мүлкін барынша сақтауға тапсырма берді. Майгүл Сейілбек, Әсел Оразбаева, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі.
Қызылжар ауданы Соколовка елді мекенде ашық әкімдік фронт кеңсесі 90 айында жұмысын бастады. Онда 3 айдың ішінде 200-ге жуық адамға мемлекеттік қызмет көрсетілген. Бұл осымен өңірде ауыл деңгейінде ашылған екінші ашық әкімдік кеңсесі. Нысанның жұмысын облыс әкімінің орынбасары Ғани Нығметов арнайы барып бақылады. Соколовкадағы ашық әкімдікте тегін Wi-Fi мен өзіне өзі қызмет көрсету бұрышы бар. Кабинетте 6 бірдей маман отыр. Олар мемлекеттік қызметтің 19 түрін көрсетеді. Алена Люцкая жұмыс іздеп келген азаматтарға қолғабыс жасап кеңес береді. Когда человек и житель приходит на консультацию, азаматтарға бос жұмыс орындары жайлы ақпар береміз. Бұл жөнде бүгін жастар келіп жолықты. Сондай-ақ тұрғындарды еңбек бағдарламасы мен бастау жобасы қызықтырады. Жолыққан адамға мемлекеттік қолдаудың тетіктері жайлы жіті түсіндіреміз. Үй салуға немесе кәсіпкерлікпен айналысуға жерді қалай рәсімдеуге болады? Атаулы әлеуметтік көмекке ие болу үшін қандай құжаттар керек? Бұрын ауылдағы ағайын осы тұрғыда қызмет алу үшін бірнеше кабинеттің табалдырығын тоздыратын. Енді барлығын бір жерде шешуге болады. Сегодня впервые обратилась. Ашық әкімдікке бүгін алғаш рет келіп отырмын. Өзім көкөніс егумен айналысамын. Соған қосымша жер керек. Сұрағыма тұшымды жауап алдым. Фронт кеңсенің тиімділігі байқалады. Бұрын бір құжат алу үшін уақыт жұмсап, бес көлге барушы едік. Енді өзімізде ақтындыруға болады. Алты маманнан бөлек ауылдық округтің әкіміне де жүгінуге болады. Соколовка ауылдық округінің әкімі Әскер Сейітов азаматтарды аптасына 2 рет қабылдайды. Бүгінде мемлекеттік қызмет түрлерінің басым бөлігін егов порталы арқылы онлайн түрде алуға болады. Алайда заман игілігінің тілін бәрі бірдей түсіне бермейтіні анық. Мәселен, бүгінде Соколовка селосында 2500 адам тұрады. Оның 600-ы зейнеткерлер. Бұл ретте аталған санаттағы жандар үшін ашық әкімдіктің пайдасы зор, дейді билік өкілдері. Көптеген мемлекеттік қызметтер қазір 100%-ға цифрландыру деп сондай саясат бар. Әр азамат үйінен шықпай бұл қызметтерді интернет арқылы ала алады. Бірақ сіз білесіз, пенсионерлер, жасы үлкен азаматтарға оларға қиындау интернетпен жұмыс істеу. Сол себептен осындай ашық әкімдік оларға өте пайдалы, тиімді. Осы жерге келіп, бұл жерге бүкіл ақпаратты, бүкіл көмекті осы жерге көрсетеді. Интернет арқылы бәрін жасап береді. Интернет болмаса, осы жерге келіп, мына жерде сектор самоуслуг және осы жерге де осы қызметтерді алуға болады. Сол үшін бұл керек. Соколовкадағы фронт кеңсе өңірімізде ауыл деңгейінде жұмысын бастаған осымен екінші әкімдік. Алғашқысы өткен жылдың соңында Келлеровкада ашылған болатын. Мұндағы мамандардың жұмыс істеу сапасы жергілікті әкімдік пен антикор орталығының жіті назарында. Ашық әкімдіктің жұмысын біз міндетті түрде бақылау керекпіз, мониторинг жасау керек. Қалай бұлар жұмыс істеп келеді, қандай тағы басқа проблемалар болады, формальды емес, нақты түрде іс жүзінде жұмыс істеу керек. Ашық әкімдік жобасын өңірдегі өзге де ауылдарда жүзеге асыру жоспарлануда. Щучинск, Көкшетау, Петропавл транзиттік дәліз жолында жаңа керме көпірі бой көтереді. Аталған жоба су тасқынын болдырмауға мүмкіндік береді. Қазавтожол ұлттық компаниясы облыстық орталығын айналып өтетін жолдың құрылысын биыл бастамақшы. Олар Есіл өзенінің үстінен жаңа көпір салып, 7 шақырымдық жолды жөндемек. Аталған құрылысқа жалпы 18 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаражат республика қазынасынан алынған. Айналма жол тасқын кезінде дамба ретінде пайдаланылады. Ол жерде жол 2 метрге көтеріліп, жан жағы бетонмен ойылады. Жолдың үсті қоршалып, шамдар орнатылады. Ал жолдың бас жағында ұзындығы 350 метрді құрайтын керме көпір бой көтереді. Есіл өзені жалпақ болған соң ұзын көпір салу керек деген шешім қабылданды. Ал қазіргі көпірді болашақта тек жаяу жүргіншілер ғана қолданады. Биыл Қазақстанның тәуелсіздігіне 30 жыл толып отыр. 90-шы жылдардың басында егемендікті енді алған еліміздің экономикасы тұралап, қиын жағдайда бастан кешірді. Соның ішінде ауыл шаруашылығы елеулі дағдарысқа ұшыраған еді. Арнамыздың түсіру тобы әзірлеген бейнесюжетке зер салайық. 1991 жылы Қазақстан Республикасы КСРО-дан бөлініп тәуелсіздігін алды. Жоспарлы экономикадан нарықтық экономикаға өтуге тура келді. Ол үшін ең алдымен барлық тауарлар мен қызметтердің бағасын тұрақтандырып, мемлекеттің меншігін жекешелендіру қажет еді. Жекешелендіру туралы анау жоғарғы жердің өзінде де бірнеше жағдайлар болды. Біз асығыс жасап жатырмыз. Қалқосақпоздарды сақтау керек деген бір жүйе болды, оны қостаған адамдар болды. Бірақ біздің президентіміз өзінің алға қойған мақсаты жекешелендіру керек, халыққа жерді бөліп беру керек,
халыққа малды бөліп беру керек, халық ие болу керек, өздерінің жеке кәсіпкерлерін ашу керек. Содан барып, арман қарты аяғымызға тік тұрып кетеміз деген қағидан берді ғой бізге. Біз осы мәселеменен арман қарты жұмыс жасадық. Бұл жұмыстар біздің өңірде де жүзеге асырылды. Облыстың құрметті азаматы Құдайберген Қалиев бұл уақытта облыс әкімінің бірінші орынбасары қызметін атқарды. Құдайберген Қалиевұлының сөзінше басты мақсат жұмыс істеймін деген шаруа қожалықтарына қолдау көрсетіп, сапалы өнім шығару болды. Біздің алға қойған мақсатымыз былай болды. Сол кездегі жақсы озық, тәжірибелі мол, үлкен көптен бері істеп келе жатқан шаруашылықтың бастықтарына осы нені шаруашылықты қалдыруға тырыстық. Мысалы үшін Зенішін кеменеке марқұм Геннадий Иванович бірінші болып менеке осы жұмысты бастады. Осы халқым далық қаламын халық хабарын еткенде кейін қарқпын жиналыс ашып, өздері жеке командитный товарищ дегенді құрып, қазір енді өздеріңіз білесіздер осылай жүріп жатыр. Ауыл шаруашылығының басты саласы егіншілік. Алайда нарықтық қатынастарға көшуге байланысты алғашқы 3 жыл ішінде бұл саланың берекесі қалмады. Гербицид пен минералтыңайтқыштарды сатып алуға ақша болмай, уақытында жер жыртуға жанар жағармай жетіспей қалған кездер жиі кездесті. Жұмысқа кірісеміз деген уақытта біздің елімізде жағар жанармай жеткіліксіз, техника жаңадан. Оның және құрал саймандары бізде жоқ, барлығы түгел шет жерден келеді. Енді Ресей басқа мемлекет болып кетті, олар өз алдына граница пайда болды, таможенный служба пайда болды, барлығы түгел алып келді де, енді не істейміз? Біздің қолымызда бар жалғыз семена, ескі тракторлер. Соларменен жұмыс істеуге тура келді, бәрін енді бізге дизель отыны болды, қиыншылығы. Осы дизель отыны болды. Сол кездерде жаңадан инвесторлар пайда бола бастады. Статистика департаментінің мәліметіне сүйенсек, 1991-1993 жылдары облыста 917 мыңнан аса халық тұрды. Өкінішке орай 1994 және 1995 жылы аралығында өңірден өзге елдерге көшіп кеткен азаматтардың саны көбейді. Осылайша 95 жылы облыстағы халық саны 880 мың адамды құрады. Сонымен қатар 91 жылы тұрғындардың жалақысы 444 рубль болса, 1993 жылдың 15 қарашасында елімізде ұлттық валютамыз қазақ теңгесі айналымға енгізілді. Сөйтіп 1995 жылы айлық еңбекақы 3676 теңгеге дейін жетті. Азық-түліктің де бағасы сәйкесінше 1993 жылы дүкен сөрелерінде нанның бағасы 5 теңге 3 тиын, өсімдік майы 20 теңге, пастерленген сүт 1 теңге 25 тиын, жұмыртқаның 10 данасы 1 теңге 85 тиын болса, 95 жылы нанның бағасы 24 теңгеге қымбаттап, өсімдік майы 142, сүттің бағасы 19 теңге 35 тиын, және жұмыртқаның бағасы 59 теңге 92 тиын болды. Майгүл Сейілбек, Әділ Нұржанов, Юрий Ысқақов, жаңалықтар қызметі. Қазіргі таңда облыста 543 бүтін 17 мың адам тұрады. Оның 253 бүтін 12 мыңы қала тұрғындары болса, қалған 290 бүтін 15 мыңы ауылды жерлерді мекендеген. Бала туу бойынша Шалақын ауданы көш бастап тұр. Алмақжан Жұмабаев демографиялық көрсеткіші ең төмен аудан. Жалпы былтыр өңірде өмірге 6886 бала келген. Соның 2860-ы облыс орталығында туған. Дәл осы кезеңде 7577 адам көз жұмды. Мамандардың сөзінше тұрғындар негізінен тыныс алу мүшелері қан айналым жүйесі, ас қорыту жүйесі ауруларынан қайтады. Сондай ақ улану және жарақат алудан да қайтыс болған. Өткен жылы 2019-мен салыстырғанда облыста 14,9% төмен, 3000-ға жуық неке тіркелсе 860 жұп ажырасқан. Қызылжар адалдық алаңы мен денсаулық сақтау басқармасы әлеуметтік желілерде денсаулық сақтау саласы қызметіне қатысты туындаған мәселелер бойынша конференция ұйымдастырды. Дөңгелек үстелде облыста көпбейінді аурухананың кардиохирургия және қан тамырлары хирургиясы бөлімшелерінің біріктірілуі және инфекциялық стационарлардың жабылуы жайында түсінік берілді. Пандемия кезінде облыстағы ауруханаларда инфекциялық стационарлар ашылды. Олар 2245 адамға шақталды. Ал қазіргі таңда облыстағы эпидемиологиялық ахуал біраз тұрақталып, COVID-19 инфекциясын жұқтырғандар саны азайды. Бүгінгі таңда 1180 адамды қабылдай алады. Қазіргі кезде вирус жұқтырғандар саны азайып, жағдай тұрақталды. Емдеу мекемелерінің материалдық-техникалық базасы жақсарды.
200 адамға шақталғанларына инфекциялық аурухана салынды. Жиын барысында бірінші қалалық ауруханадағы инфекциялық стационар жабылды деген сыбысқа түсінік берілді. Бұл мекемеде қазіргі таңда 180 орынның тек 18-інде ғана науқастар жатыр. Ал стационарда 18 дәрігер, 51 медбике және 44 санитар маманы бар. Егер жағдай осылай жалғасатын болса, онда біз медициналық қызметкерлерді қысқартамыз және 30% ақысыз еңбек демалысына жібереміз. Ал неврологиялық, терапевтік, реабилитациялық науқастар тиісті ем қабылдамауда. Қазіргі уақытта жедел және жоспарлы неврологиялық көмек қала бойынша айына 200 адамға, терапевтік жоспарлы көмек 150 адамға және 400 адамға реабилитацияға жет. Бірақ коронавирустан емделіп жатқан науқастарды толығымен емдеп шығармайынша стационар жабылмайды. Облыстық көпбейінді ауруханада кардиохирургия және қан тамырлар хирургиясы бөлімшелері біріктірілді. Бұл соңғы 3 жылдағы көрсеткіш бойынша, яғни бөлімшеге жатқызылатын науқастардың жыл санап азаюынан жүзеге асырылып отыр. 12 төсек орынның жартысына жуығы бос тұрады. Бөлімшеде науқастар болмаған уақыттарда болды. Ол кезде біз мамандарды мерзімінен бұрын еңбек демалысына жібердік. Бөлімшенің шығындарымен салыстырғанда кірістер айтарлықтай төмендеген. Осы себепті 25 төсек орны бар қан тамырлары хирургиясы мен 12 төсек орны бар кардиохирургия бөлімшесін біріктіріп, 37 орынға шақталған бөлімше аштық. Қазіргі таңда бұл бөлімде 22 науқас бар. Оның 4-і кардиохирургия бойынша ем алуда. Дәрігерлер барлықтары өз орындарында қалады. Санитар мен екі медбике жұмыстарынан босатылып, басқа бөлімшелерге орналастырылды. Жиында сонымен қатар Қызылжар аудандық орталық ауруханасынан облыс орталығына ауыр жағдайда жеткізілген екі әйелдің өліміне қатысты мәселе де қарастырылды. Денсаулық сақтау басқармасы бастығының орынбасары Нұрлан Айманов науқастарды қалаға жеткізу кезінде біраз олқылықтар орын алғандығын айтты. Бұл мәселелерге қатысты арнайы комиссия құрылған. Аяулым Жолмұханова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі. Манаш Қозбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің қос профессоры Сарқын Тайшыбай мен Ақмарал Хибраева Қазақстанның құрметті профессоры атанды. Екі ғалымда көптеген ғылыми еңбектердің авторы, білімді шәкірттер тәрбиелеп жүрген ұстаздар тілшіміздің бейне материалында. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың сындарлы қоғамдық диалог Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуінің негізі атты Қазақстан халқына арнаған жолдауын оқытушылар арасында кеңінен насихаттау мақсатында Қазақстанның құрметті профессоры атты республикалық байқау өтті. Сол байқауға өңіріміздің екі өкілі қатысып жеңімпаз атанды. Оның бірі еліміздің еңбек сіңірген қайраткері, үздік өлкетанушы Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің профессоры Зарқын Тайшыбай. Індет болып жатыр ғой. Осы кезде мен біраз үлкен шәріп істедім, оны біраз қарық біледі, біраз қарық білмейді. Айта кетсеңіз. Мына біздің облыстық Сәбит Мұқанов атындағы кітапханадан мен жаңа кітапханаға баруға болмайды қазір. Иә. Жиналыс ашуға сабақ ашып жүргізуге болмайды. Сонда кітапханадың бір жақсы бастаған идеясы бар, тікелей эфир дейді. Жаңағы менің аудио жазбаларымды, видео жазбаларымды лекция күйінде бүкіл Қазақстанға таратады. Соның ішінде мысалы мен Сәбит Мұқановтың жол жазбалары туралы 10 лекция оқыдым. Одан бөлек Әл-Фараби Алтын Орданың тарихы жайлы дәрістер оқыған. Сондай-ақ ардагер журналистің осы кезге дейін Абылай, Мағжан, басқа да алаш көсемдері жайлы және өңіріміздің тарихына байланысты түрлі ғылыми зерттеулер мен 25 кітабы жарық көрді. Республикалық байқауда осының бәрі ескерілген. Атақ алу керек шығар. Атақ еңбекте бағаланған дұрыс қой. Бірақ сол атаққа лайықты жұмыс болу керек, атақтың қайтарымы болу керек. Сондықтан мен айтар едім, егер де мынау алтынданған белгі менің көкірегімді көркейтіп тұратын болса, мен соның қайтармасы ретінде, соның ақысының төлемі ретінде өзімнің білгенімді, білетінімді халқым мен шәкірттеріммен бөлісуге мен әрқашан дайынмын. Сонда ол мен іште жатқан қазынам сыртқа шығып халықтың игілігіне айналу керек деп есептеймін. Қазақстанның құрметті профессоры атағы Қозыбаев университетінің ғылым және инновациялар жөніндегі басқарма мүшесінің міндетін атқарушы Ақмарал Ибраеваға да бұйырды. Айта кеткен жөн, бұл байқау елімізде алғаш рет өткізіліп отыр. Нұрсұлтан Тілектесов, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі. Облыста интернет алаяқтық көбейген. Мәселен, жыл басынан бері Петропавлда студенттерге қатысты алаяқтықтың 4 фактісі тіркелді. Сонымен қатар 2020 жылмен салыстырғанда аталмыш алаяқтық түрі 2 есеге көбейген.
Жыл басынан бері облыста студенттерге қатысты интернет алаяқтық фактілер тіркелген. Барлық оқиғаларда жәбірленушілер OLX сайтында ұзақ мерзімге ыңғайлы және арзан баспана іздеген. Пәтер иелері студенттерге жалға алушылар көп екендігін айтып, алдын ала төлем жасаған адамға ғана үй кілтін беретінін айтқан. Алаяқтың сөзіне сенген жастар бірден көрсеткен шотқа ақша аударған. Қаражат қолға түсімен олар студенттермен байланысты тоқтатқан. Осындай фактілердің алдын алу мақсатында Петропавл полицейлері колледж студенттерімен түсіндірме шараларын өткізді. Мы провели рабочую встречу со студентами первых-вторых курсов высшего колледжа имени Мағжан Жұмабаева. Мағжан Жұмабаев атындағы жоғары педагогикалық колледждің бірінші-екінші курс студенттерімен кездесу өткіздік. Шара барысында интернет алаяқтың алдын алу мәселелері мен өзін-өзі қорғау тақырыбында әңгіме өрбіттік. Қазіргі уақытта алаяқтардың құрығына студенттер көп түсетін болған. Жиын барысында жастар тарапынан түрлі алаяқтыққа қатысты сұрақтар қойылды. Әрқайсына жауап беріліп, студенттерге арнайы профилактикалық жадынамалар мен буклеттер таратылды. Бізге полиция қызметкерлері келді, және де қозғаған тақырыбы интернеттегі алаяқтық, әлеуметтік желідегі алаяқтықтар. Және де бұл желілерде абайлап, және де өздерінің банкоматтық карточкаларды абайлап сақтау керек. Қалалық полиция ведомствосының криминалдық полиция қызметкерлері мұндай кездесулерді қаланың барлық колледждерінде ұйымдастыруды жоспарлаған. Жыл басынан облыс орталығында интернет алаяқтықтың 60-тан астам фактісі тіркелді. Бұл 2020 жылмен салыстырғанда 2 есеге көп. Жансая Қайыпова, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Биыл солтүстік Қазақстан облысының құрылғанына 85 жыл. Қазіргі уақытта өңір аумағы 97,199,000 шақырым километрді құрайды. Қазақстандағы аграрлық-индустриялық өлке. Облыстың мерейтойына орай тарихи өлкетану музейінде уақыт, оқиғалар, адамдар атты көрме ашылды. Көрме 4 бөлімнен тұрады. Онда облыстың құрылуынан бастап тәуелсіздік алған жылдардағы уақыты қамтылған. Көрмеге 20-ге жуық құнды жәдігер мен 120-дан астам өңір тарихи бейнеленген фотосуреттер қойылды. Көрменің ашылу рәсіміне облыстық мәслихаттың депутаттары, зиялы қауым өкілдері, тұрғындар қатысты. Айта кетейік, өңірдің бас санитар дәрігерінің жаңа қаулысына сай бүгінде мұражайлардың жұмысына рұқсат бар. Құнды жәдігерлер өте көп, олардың ішінде мысал үшін жерлесіміз, белгілі ұшқыш ғарышкеріміз Викторенконың яғни өзінің осы 80-ші жылдары біздің музейге тапсырған ғарыштағы тағам түрлері де қойылған. Яғни сол тағам түрлерімен таныса аласыздар. Жалпы ол тағам түрлері мысалы сақтау мерзімі тіпті 50 жылға дейін жеткен. Бұл көрме бізде тамыз айына дейін тұрады. Бір ел бір кітап. Республикалық акцияның аясында Сәбит Мұқанов атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханада кітап көрмесі ашылды. Ол Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған. Бұл акция 15 жылдан бері дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келеді. Іс-шараға аясында белгілі қазақстандық авторлардың поэзиясы, проза, драматургия, балалар әдебиеті мен аудармалары саласындағы үздік 30 шығармасы таңдап алынды. Акцияның мақсаты қазақ әдебиетін насихаттау, жастардың кітап оқуға деген қызығушылығы арттыру. Біздің кітапханада осы акция аясында жыл сайын әртүрлі іс-шаралар, көрмелер ұйымдастырылып тұрады. Биыл да біз тәуелсіздіктің 30 жылдығына 30 кітап деген атпен кітап көрмесін жасадық. Бұл кітап көрмесі 5 бөлімнен тұрады. Яғни жаңағы акцияда таңдалған жанрлар бойынша поэзия, проза, драматургия, балалар әдебиеті және аударма деген 5 бөлімнен тұрады. Бүгінгі айтар хабарымыз осы. Алдағы орай болжамы. Аман есен болыңыздар.